Ох. Че, Еба, азан болып қалды. Ей, Рунин. Еба, жаман туып кеттім ғой, ё-моё. Рунин. Ойбай. Ей, Рунин. А? Давай, короче, ей, қазір ауылға баратын Ема. болсақ, ауылға баратын болсақ, короче, қазір бәрі бізге айтады: «Ей, ана екеуі жүрген қара, ана екеуін қара», — деп. Бізге гарантия айтады ғой олар. Короче, осылар ғой деп бізді түрмеге қамап қоюы мүмкін даже. Давай, короче, техничный барып, өзіміздің үйдегі заттарды алып, жаңа ауылға көшіп кетейік. Давай, давай, кет. Тоқта. Давай. Ауылды айналып барсақ, ауылды. Ой, ойбай, жүрші, кеш, ауылды айналып барамыз. Бері кел. Қазір. Абайла, үңгірге түсіп кетпе. Байқа. Шш, тыныш. Ой, тесікке түсіп кете жаздадым. Еба, анау ата өліп қалды ма екен, е? Ата өліп қалды ма екен? Ебаған, тауып жатқан түнде. Так, бісміллә, давай, үйге кірейік. Ема, қорқып кете жаздадым. Давай, мен компьютерімді сындырып алайын. Ах, Елкіні алып кетейін мен. Давай, давай, елкіні алып кет. Елкіні. Короче. Қалайын сынбайды ғой, ема. Так, ботамды алып кетейін өзім. Стол, стол, бәрін сындырып ал. Диван. Сындырып, Барымды. сындырып. Еба, жедел, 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 тұра тұр. Стол бәрі келіп Тыныш. қалады. Міне, жедел жүр ана жерде. Е, байқа, тыныш, тыныш. Да, халің сынбайды. Қорқымасын, Короче. Байқа. Давай, кеттік. Кім, Рунин, дайынсың ба? Қайдасың? Тұр, бір. Мына жақта. Кеттік, давай. Ағашта. Жүгір, жүгір, жүгір. Давай, қаш, қаш. Қаш та тез, тез. Так, тез. Кел. Кел. Ема, үйлер толып кеткен ғой мына. Мына жақта адам сырғанап жүр ғой, адам ойнай берсін, короче. И, короче, да, қазір үй іздеу керек қазір. Давай, короче. Эх, еба, короче. Мына үйлер көріп тұрайық. Е, ояғы бармашы, тұра тұр. Біреу үйлер сатылу керек. Мен негізі кеше не оқыған, газет, алдыңғы күні газет оқыған и осы жаңа ауылда үй сатылды деп жатқан бір қызыл түсті, по идее, осылай деймін. Так, үй сатылады дейді. Че там? Жоқ, үйдің сыртын бір көріп шығайық. Ой. Давай. Е, қарамашы оны, ондайлар қарамашы. Е, кірме деймін, Рунин. Қазір көкесі, көкесі. Сен көріп отырсың. Егесі қазір, короче, атып өлтіреді қазір. Е, жапшы деймін, жүр, жүр, короче. Е. Екі этаж да, еба. А, жоқ, жоқ. Еба, еба, терезесі не болған? По идее, осы бірдеңе болған ой деймін, короче. Иә, неше жөндеп аламын ба? Оп. Давай, короче, егесімен енді ақылдасайық. Короче, үй сатылады деп қойып, давай. Ема. Енді тоқта, ей, кірмесейші, мә. Кіре берейік енді. Жабайылығын қоймайсың нахуй, е, бұрыннан осы жабайсың. Так. Бәрі. Хозяин кім бұл жерде? Ей? Не? Үстіне шығып Істеп қойған. алшы, қуасың ба? Так, бісміллә, давай, үстіне шығып көрейік. Тоқта, бері кел, Рунин. О, ассалаумағалейкум. Мынау. Так. Так. Ана қойдым де. Сүйіп тұр ма, не істеп тұр, ойбай, тоқташы. Е, байқашы. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Е, жақсымын, қалайсыңдар? Е, жақсымыз, жақсымыз. Үй сатылады деген келгенбіз ғой кеше, өткен газеттен оқыдым, газетке салып жүрсіз ба соны. Осы мына ескі ауылға барсаңыз, өзі тұрады ғой өзі. Үй алатындар өзіміз ақ қой, короче. Не себептен келгенімізді айтпай ақ қояйық негізі. Негізі қаншаға беремін деп жатсыз енді? Енді негізі Арзан бересіңіз деген. Тегін алсаңдар болады негізі, бұл тегін алып қойсаң. Просто жақында мен ажалым келеді, одан кейін өле саламын. Бұдан бұл мен балам жоқ бұны беретін. Короче, сендерге әшейін адам шақыру үшін үй сатылады деп қойғанмын, короче. Еба, мынау не дейді? Е, мына жақсы болды негізі бар ғой, көке. Мынау сын ғой мынау, ебать. Айтпашы. Короче, көке, короче, мынау жанымда екі баламен тұрамыз. Е, осынша берген екен, өзің білесің сен. Атың кім сен? Менің атым Доко, мынау бала Рунин, короче. Менің атым Доко, короче, Доко деп айта беріңіз. Енді білмеймін енді, короче. Ұят сияқты меніңше, бар ғой, бір хотя бы бір нәпақаңыз керек емес па? Ой, керек емес, балаларым, тұра беріңдер. Онда так, документ бар ма, документ? Документ, так, документ бар ма өзі? Так, документ дегенде, документ. Ей, Рунин, қуасың ба, ей, тұршы. Короче, ой, так. Руни, бергеші там бірдеңе там. Айта бер, айта бер, қайдасың? Құлағыңа Бер. бер. Короче, мына көке бар ғой, алжып қалған сияқты меніңше. Не? Өйткені қара, мен сөзін тыңдамай жерге түсіп бара жатыр ғой салам. Че там? Иә. Мұқыры алып шыққан ғой енді. Так, так, короче, сұрап көрейін. Көке, короче, есік жаба салайын, кешіріңіз, короче, есікті ашып қойған мынау бір жабайы досым, короче. Інім десем де болады, короче. Ойбай. Қойсайшы. Короче, көке. Жарайды, рахмет сізге. Қойшы, сен, тыныш тұрсын. Короче, көке, ертең біз әкімшілікке барып, өзім, короче, документін әкеліп, кәдімгідей өзім істетіп аламын ғой, яма. Сізге мен бір жылқымды берейін, негізі жылқым бар, негізі өзім. Короче, қойшы, Рунин, қойса. Короче, жылқымды әкеліп беремін, сізге беремін, қолыңызға ұстатамын, короче. Жылқы нормально шығар, иә? О, балам, саған тегін беремін десең жақпайды екен. Мақұл, жылқыңды әкелші, маған жылқымды бер. Қазір ана ескі ауылға көшіп кетемін. Ескі ауылға. Так, жылқыңызды әкеліп берейін, давай, короче. Үйде отыра беріңіз, қазір мен сіздерге әкеліп беремін. Ал, жақсы. Е, Рунин, қайдасың? Екінші этажда. Кесе бері қарай. Не үшін, еба, біреудің үйінде қуасың ба? Е, жынды сен. Мә, Не ғой? жабайылан қоймайды екенсің, Рунин. Ой, Исалаң, жүрші. Короче, кеттік. Менің жылқым бар еді, есіңде ма? Сол жылқыны әкелу керек. Срочно. Е, давай. Кеттік. Ал келейік мына. Короче, көке, күте Есікті тұрыңыз. ашайық, жүр. Ох, ема, шаршап кеттім. Мынау, короче, кеше жіберген алдында үй жарылыс болды, сол кезде үйдің артында тұрған еді. Е, жоқ, ана көкем үйінде еді негізі бар ғой, соның үйінде тұрған еді. Мынау ат не ма, шаршап кеттім ғой. Сен бағана үй жаққа, біздің үй жаққа бардың ба, ескі үй жаққа? Чу, иә. Айда, айда, бағана ескі үй жаққа бардың ба сен? Иә, иә, көрдім анда полиция жүрген негізі. Е, қойшы, тиіспеші, тұра тұр. Так. Байқау керек. Так, тұра берсін. Чу, чу, мына чу. Ат ұстай тұршы ма. Чу. Ат Мен ұстай мына тұршы. Заборға байлап қойсайын мына жерге. Мына жерге. Так, байлап қойдым, короче. Деп жетті. Так, бля. Может, кеш батып барады, иә. Шаршап кеттім мен, балалар. Көкем қаяқта? Кәдімгідей. Міне жүр. Кән? Міне. О, Міне көке, жүр. Короче, жылқыңызды әкеліп берді ме? Анау есік алдында жүрген сіздің жылқыңыз ба? Иә, менің жылқым ғой, менің жылқым. Короче, кән, жылқыларын көріп жүрейінші, кән. Көріп жүргенде нормально жылқы ол, короче. Не тұр ғой, короче. Көретін болсаңыз, келіп не қарай беріңіз негізі бар ғой. Короче, көке, А. өзіміз айтқандай, мен сізге жылқыңызды бердім, сіз маған үйіңізді бердіңіз, короче. Осы екі інім, інімен, жоқ, короче, осы ініммен тұра беремін. Жақсы ма? Ой, болды ғой, ертең таң атқаннан кейін кетемін, короче. Сендер жатасыңдар ма қазір? Енді жататын жеріміз жоқ, осы жатамыз ғой енді. Сіз төбеде жатасыз ба негізі? Сіз төбеде? Иә, төбеде жатамын негізі. Просто жата беріңдер онда. Ал енді, ұйықтай беріңдер, короче. Иә, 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 давай. Короче, рахмет, көке. Рунин, ей, Рунин. Сен қуасың ба, е? Өзім үйімде Не? қуасың ба сен? Ебать, құтырып кеттім негізі. Бері кел. Неге? Қай жақта жатасың сен? Сен қайда бармын? А, қай жақта Мында жатасың жатамын. мен? Мә, қумаш. Так, Диванға жатқан неге қараймын жатасың ғой. ба? Короче, ана көкем бар ғой, білмеймін енді қай жақта жататынын. Так, оны свет өшірейік. Өшірші светті. Өшір, сосын мен ұйықтамаймын. Шаршап жатырмын. Ана көкем өз не қылды ғой. Иә, ма. Қой енді. Қой енді. Ұйықта. Аяқ болды, давай. Қайырлы түн. А,